Жахандану заманда өмір сүріп жатқандықтан ба, біздің санамызда бүгінгі таңда атыш шабысқа толы спорттық ойындар санамызды жаулап алды. Сонымен қатар, ұлттық ойындарымыздың қатары сиреп бара жатқандай әсер етеді. Бұған не себеп? Ғасырдың талабына әлде өз болмысымызды өзіміз жоғалтып алып жатырқпа. Армысыздар, ардақтағайын, бұл айтарым бар ток-шоу. Сіздермен бірге мен Айнұр Төлеуғалиқызы. Қайырлы күн. Біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өтіп жатқандықтан, құрметті телекөрермендер, экранда көрсетілген жоғарыдағы телефонға хабарласып, көкейде жүрген сауалдарыңызды студия қонақтарына жолдай аласыздар. Орал қаласының коды 7112. Ендеше бастаймыз. Қымбатты телекөрермендер, әдеттегідей студиядағы қонақтармен таныстырып өтейін. Қаймен Есендеров, Батыс Қазақстан облысының Қазақ күресі федерациясының президенті. Дастан Мырзағалиев, Батыс Қазақстан облысы ұлттық спорт мектебінің директоры. Бағдат Ғайып Назарова, Махамбет Утемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушысы. Сұңғат Әубәкіров, Хиуаз Дұспанов атындағы нөмірі 30-шы мектептің спорт дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Асқар Нұрғалиев, Батыс Қазақстан облысы ұлттық спорт мектебінің жаттықтырушысы. Асылбек Оразғалиұлы, Батыс Қазақстан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының бөлім басшысы. Жанәділ Ғазизов, қала тұрғыны, итпегі десе де болады. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Мерекелеріміз құтты болсын, өзіміздің ұлттық мереке. Енді бүгінгі біздің бағдарламамыз ұлттық ойындарды дамыту болғандықтан, осы тақырып туралы кеңінен өрбітетін боламыз. Сіздердің назарларыңызға қоятын алғашқы сауал. Жалпы біздің облыста қандай ұлттық спорт даму үстінде, немесе дамып келе жатыр? Сонымен қатар енді бұл орайда тағы туындайтын сұрақ. Қай ұлттық спорт түрі біздің өңірімізде әлі де дамымай жатыр? Біріншіден рахмет. Осы ұлттық спорт мәселесін көтеріп студия шақырғаныңызға. Енді барша Батыс Қазақстан облысының тұрғындарын Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтағым келеді. Енді ұлттық спортқа келсек, біздің ұлттық спорт мектебі 5 бағытта жұмыс жасайды, яғни 5 спорт түрі бар. Бұл қазақ күресі, ат спорт түрлері, асық ату, жекпе-жек және жамбату спорт бөлімдер жұмыс жасайды. Сол бағытта біз жұмыс жасаймыз. Өзіміздің бапкерлеріміз, шәкірттеріміз бар дегендей. Енді жалпы біздің Батыс Қазақстан облысында ұлттық спорт түрлеріне жақсы жолға қойылған деп айтсақ болады. Себебі өзіміздің сол мектептен шыққан шәкірттеріміз ел біріншіліктерінде жақсы өнер көрсетіп, жақсы нәтиже көрсетіп, сол елге оралып жатыр. Былтыр мысалы 2017 жылы қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының жыл үздігі аударыспақ спортынан біздің Батыс Қазақстан облысының, яғни біздің мектебіміздің, ұлттық спорт мектебіміздің шәкірті иеленді, алтын тұғыр иегері атанды. Ол біздің Батыс Қазақстан облысының тарихында болмаған жетістік. Бәрекелді. Сонымен қатар биыл 2018 жылы қазақ күресінен спортшыларымыз қуантып жатыр. Мына жыл басталғалы Маңғыстау облысы Ақтау қаласында жастар арасында ел чемпионаттарында бір қыз баламызбен және бір ер бала спортшымыз, яғни Мендешев Бегайдар деген жүлдегер болып келді. Бұл да біздің жетістігіміз, яғни бұл жақсы жолда жалпы келе жатыр деп ойлаймын. Түсінікті. Басқа мамандар бұл орайда қандай пікірлері бар екен? Мәселен. Біріншіден Батыс Қазақстан облысының халқына, ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын. Енді жаңа Дастан мырзамыз айтып кетті, мына біздің Батыс Қазақстан облысында қандай спорт түрлері дамытылып жатқан. Енді біздің ұлттық спорт мектебінде, жаңа айтты ғой, енді 5 спорт түрі деп, сонда общем бір жалпылама айтып кетті, ат спорт түрлері деп. Оның ішіне көкпар, аударыспақ, жамбы ату, теңгілу солардың бәрі де кіріп кетеді.
оның бәрі де былай қарағанда бір спорт түрі болып есептеледі енді. Соның ішінде жаңа дастан айтқан, біздің Иманғазы Нармағанбет деген жігітіміз, палуанымыз былай айтқанда, аударыспақтан, ат үстіндегі аударыспақтан осы биыл тарихта алғаш рет жаңа айтқандай алтын тұғыры иеленіп отыр. Енді жалпы айтқанда біздің Батыс Қазақстан облысында ұлттық спорт түрлері бағыты жаман емес. Енді Асқар ағамыз сияқты, Қаймен ағамыз сияқты ағаларымыз бар. Солар бастап жақсы-жақсы осылай алға қойып қазақ күресін соның ішінде. Кім дастан өзі бастап ат түрлері жаңағыда көкпар, аударыспақ, теңгілу, жамбату сияқты спорт түрлерін айтып отыр. Осылай қолдап отыр. Енді соның тағы бір айта кететін жағдай асық ату түрі біздің қазір Батыс Қазақстан облысында бір өте жақсы қарқын алып келе жатыр. Қазір дастан бауырымыз бастап өзі бір айына әр оқу орындарын аралап, мектептер, балабақшалар, жоғары оқу орындарын, солардың бәрін аралап, осында асық ату ойынын көрсетіп жүр бәрін. Қазір мына жерде мына балғын балаларымыз да мына жерде асық ойнап, тоғызқұмалақ ойнап отыр. Соның бәрі де осы біздің ұлттық спортты бір жақсы деңгейге көтерер деп ойлаймыз енді алдағы уақытта әлде де. Бұдан да зор етіп. Түсінікті. Ал енді бұл біз өңірде дамыған спорт түрлері. Ұлттық спорт мектебінде 5 түрлі бағытта жұмыс атқарылып жатыр екен. Дегенмен де ақсайтын тұстарымыз бар ғой енді. Елбасының өзі ұлттық ойындарды көтеруге аса мән бергеннен кейін, мәселен, біздің өңіріміздің климаттық жағдайы ма, әлде бір өзімізге кедергі келтіріп тұрған, бір мәселе тудырып тұрған бір спорт түрлері бар шығар. Мәселен, жақында саятшылардың жарысы өтті, онда біз біздің өңірден қатысқан бүркітшілерді өкінішке орай көрмедік, иә? Енді бұл бүркітшілер арасында қансонар 2018 ақпанның айында өтті. Бұл жарыстың жалпы мына Батыс Қазақстан облысында өтуі тектен тек емес. Себебі біз осы саятшылықты жалпы бүркітшімен айналысатын адамдарды сол қызығушылығы артсын деп біздің Батыс Қазақстан облысында да сол мақсатпен осы жарысты біз батыс өңірінде өтті. Жалпы енді осы жарыстан кейін жігіттеріміз, яғни осы құсбегілікпен айналсам деген қызығы жатыр. Жалпы бізбен хабарласып, қалай айналысуға болады, қалай дұрыс жолға қойылуға болады деген. Болашақта жалпы жоспарымызда бар. Біздің ұлттық спорт мектебіміздің бір сол бүркітшілер бөлімін ашсақ деген ойымыз бар. Болашақта енді бізде де сол бөлім ашсақ, бізде де спортшылар бүркітшілердің арасында қатысады деп ойлаймыз. Рахмет. Қымбатты телекөрермендер, естеріңізге сала кетеміз. Біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өтіп жатқандықтан, экранда көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласып, студия қонақтарында көпейде жүрген сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Енді біздің ортамызда университеттен, сонымен қатар мектеп мұғалімдері де келіп отыр. Тағы да қош келдіңіздер студиямызға. Мәселен, бүгінгі таңда оқушылар арасында және жастар арасында қандай ұлттық спортқа деген қызығушылық бар? Жалпы мектепте, жоғарғы оқу орындарда қандай спорт түрлерін жастар жақсы қабылдап жатыр? Жақсы. Алдымен барша қауымды осы келіп жеткен наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы университет студенттер арасында ұлттық ойынды дәріптеу мақсатында, ұлттық ойынды дамыту мақсатында әртүрлі шаралар жүзеге асырылып келеді. Бізде дәстүрлі түрде тек қана студенттер арасында емес, оқытушылар мен қызметкерлер арасында дәстүрлі түрде денсаулық спартакиадасы өткізіледі. Студенттер арасында денсаулық спартакиадасы өткізіледі. Сонда міндетті түрде осы асық ату, арқан тартыс, тоғызқұмалақ ойындары бойынша жарыстар өткізіледі. Сонымен қатар осы ұлттық ойындар студенттер арасында кеңінен таралып келеді. Бізде сол асық ойын, тоғызқұмалақ ойындары көптен өткізіледі. Сұңғат, жалпы мектепте қандай шаралар? Барша Батыс Қазақстандықтарды шын жүректен әз наурыз мерекесімен құттықтаймын. Сұраққа келетін болсақ, мектебімізде қала мектептерінің арасында ұлттық ойыннан тоғызқұмалақ, асық ату, арқан тарту жарыстар өтіп тұрады мектептердің арасында.
соның ішінде көшілес мектептердің арасында әртүрлі әкімдік ғимараттардың ортасында өтіп тұрады. Мектеп оқушыларының арасында дәлізде, біздің қоңырау кезінде дәлізде асыға ту, тоғызмалақ ойыны көптен көп өтіп тұрады. Мәселен, балалар асықты қаншалықты деңгейде жақсы білеп, әсіресе біз ауылдың балалары асық деген ұлттық ойында көп меңгерген, өзіміз бала кезден осы асықпен ойнап, ләңгі теуіп деген сақты ойындармен өстіп, қала мектептерінде осы жалпы асықтың қайдан алынатын, жалпы білетін балалар бар ма? Мүмкін білмейтін де балалар бар шығар. Білмейтін де балалары бар, үйретіп те жатырық, жаңадан қойылған талаптары бар. Бес асық ату, бес асықпен ату, асықты жылжытып жібермейміз, үстінен шиырып ату деген тәсілдері бар қазіргі. Жаңадан ашылған тәсілдері. Жақсы, рахмет. Жалпы бұл орайда алып қосарларыңыз бар ма, құрметті көрермендер? Рұқсат болса. Рұқсат болса, енді осы жаңа бүгінгі отырысымызға сіздерге алғысымыз айтымыз келді. Біріншіден осылай ұлттық спортты дәріптеу, насихаттау бағытында бүгін жиналып отырмыз. Университеттен, мектептен, облыстық спорт басқармаларынан, облыстық ұлттық спорт түрі мектебінен бапкерлер қатысып отыр, білікті мамандар қатысып отыр. Бүгін қуаныштымыз. Бұл жаңағы айта кететіндей, ұлттық спорт дегеннің өзі енді қай ұлт болса да өзінің болмысы ұлт болып жаралғаннан кейін сол ұлттық спорт түрін бірге өзімен дамытқысы келеді. Сол арқылы өзінің біз қазақ болғаннан кейін қазақ спорт түрлерін барынша мейлінше көбірек дамытып, осы басқа ел, басқа ұлттардың алдында солардың спорттарынан қалмай, олардан кем түспей, асып кету жағын ойлап, көптеген спорттың осы түрлерін дамытып жатырмыз барымызша. Бірақ енді, бірақ соңғы кездерде жаңа айтып жатырмыз, кейбір ұмытылып бітіп жатқан спорттарымыз бар, кейбір дамып жатқан спорттарымыз бар. Оның бір кейбір мәселелері, мен мына көріп отырсаңыздар, өзім ескі кітаптарды алып келіп отырмын. Әдейі соны көрсетейін деп, қазір осы соңғы кезде осындай мына қазақтың ұлттық ойындары деген 20-30 жыл бұрын шыққан кітаптар, қазір бұлар жоқтың қасы. Былай қарасаңыз, мына Совет үкіметінің кезінен мына детский подвижный игры народа СССР дейді. Бүкіл жаңағы халықтың кішкентай балаларының ойындары. Қазір осындай шағын-шағын мындай брошюралар, шағын-шағын кітаптар шықса, ол жаңағы тек қана үлкен адамдардың оқиды емес, жаңағы балғын жас балабақшадан бастап. Сол жаңағы кітаптар болса, балабақшада балаға ұлттық спортымыздың өрнегін, әрбір жаңағы асықтың түрін қала берді жайлап жүрсін, оны күреске үйретіп деген сияқты. Қаймен аға, енді қолыңыздағы кітаптардың мұқабасын көрсетіп, көрермендермен таныс қылып отырсаңыз, мәселен? Мынау, мына көбіне енді Совет үкіметінің кезіндегі кітаптар ғой біздің оқыған, сол Казахский национальный детский игры дейді. Осында жаңа айтып отырмын, жаңа кішкентай балалардан мына отырып ойнап, добль лақтырып біріне бірі, жаңағы бір-біріне қолдарына жасырын бір жұмбақ ойындар жасап, жұмбақ айтып, сонда отырып ойнайтын ойындар бар. Сосын мына ойлап қарасаңыз, жаңағы айтып отырмын, детский подвижный игры народа СССР дейді. Ол тек қана біздің қазақ ұлтының емес, мында бүкіл сол кездегі кеңес үкіметіндегі бүкіл ұлттың спорт түрлерінің ойындары бар. Қарап отырсаңыз, керек, жақсы, бізге пайдалы дүниелерді алуға болады дейсіз ғой, мәселен. Рахмет, құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетеміз, біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өріп жатқандықтан байланыс телефондарына хабарласып, көкейде жүрген сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Енді тағы студия қонақтары сіздердің сауалдарыңызға сұрақ. Мәселен, тек қана ұлттық ойындар десе, біз 21-22 ұлыстың ұлы күні мерекесі қарсаңында ғана дәріптейтін секілдіміз. Мысалы, бұған дейін домбыра пати, қобыз пати деген, мысалы, ұлттық болмысымызды, ұлттық құндылығымызды дәріптейтін шаралар болса, бүгінгі таңда қайтадан оларда енді азайып бара жатқан секілді. Сондықтан бұл орайдағы сіздердің баршамызға ортақ сұрақ пікірлеріңізді білгім келіп отыр. Мысалы, біз ортамызда тазы келіп отыр, бұл ұлттық өзіміздің қанымызға сіңген жануарлардың бірі ғой енді.
Бұларды да біз қазіргі таңда көп көрмейміз, онда мереке қарсаңында ғана көріп қаламыз. Жанаділ мырза, бұл орайда сіздің пікіріңізді алғаш болып тыңдағым келіп отыр. Барша қазақ елін осы Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Осы қазақтың ұлттық тасы болғандықтан осы итке құмарым артып, осыны ұстап бастаған бір жыл турысында. Осы итпен қазіргі таңда қоян, түлкі ауыл үстіндемін. Биылғы қар түскелі бері 10 қоян, 3 түлкі алды. Бәрекелді. Жалпы өзіңіз қалай ойлайсыз? Тек қана Наурыз мерекесі қарсаңында, ұлыстың ұлы күні қарсаңында біздің ұлттық ойындарымыз тек осындай айтулы мерекелер қарсаңында ғана дәріптелетін секілді. Иә, қазіргі таңда жалпы ат спорты мектебі, ат спорт түрлері жақсы даму үстінде. Жалпы итке келетін болсақ, осы тазы иттің төресі дейді, осы тазы жарыстары аз болады өңірімізде. Жоқтың қасы. Сол себепті тек қана далаға шығып, қоян қуудан басқа бұл иттерге себеп жоқ. Бұлай Наурыз күндері жақсы сұраныстыға ие болады, басқалай үйде осылай жүреді. Жақсы, түсінікті. Бұл орайда басқа мамандар, өзге мамандар тағы пікірлеріңізді қоса отырсаңыздар. Бұл орайда бір айта кететін жай. Біздің қазір облысымызда ит белгілік кішкене кенже дамып келатыр. Сол себепті қазір жаңалығында айтып отырыс шығар құттай. Енді осындай мейрамдарда кішкене сұранысқа ие болатын бар. Енді басқалай мына біздің облысымызда дамып келе жатқан спорт түрлері сіздің айтқаныңызбен келісілмеймін. Жаңағыдай тек қана мейрамдарда атап өтіледі деген жоқ. Бізде жүйелі түрде ұлттық спорт мектебі бар, батыс қазақстан облысы дене шынықтыру спорт басқармасының бастауымен жүйелі түрде әртүрлі осы біздің дамытылып жатқан спорт түрлерінің жарыстары өтіп жатыр. Оған қоса биылдың өзінде осы біздің Орал облысында ат спорт түрлерінен Қазақстан Республикасы чемпионат өтеді жастар жасөспірімдер арасында. Оның өзі де біз үшін үлкен сын, үлкен мереке біздің батыс қазақстан облысының ұлттық спорт түрлерінен. Сондықтан мен айта алмаймын тек қана спорт мереке уақытында өтеді деп. Ол ай сайын жүйелі түрде бізде қазақтың ұлттық спорттары ойнатылып жатыр. Рахмет, енді ойнатылып жатырғаны заңдылық шығар, енді бұл жұмыс жоспарлы түрде жүре беру керек қой. Дегенмен де жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарында аз жарияланады, мысалы біздерге ақпарат көп түспейді. Мысалы ұлттық спортқа барлық адамдар, барлық қазақ халқы құндылығымыз болғаннан кейін біз енді қызығушылықпен қараймыз. Сондықтан бізбен үнемі байланыста болыңыздар. Ендеше жуырда ғана біз саятшылар жарысын өткізген болатынбыз ақпан айында. Көп деген спортшыларды көрдік, жақсы жаңа қолдарында бүркіті бар, құсбегілікті жандарына сонау ата бабаларымен даже тіпті әкесімен, атасымен бүркітші болған құсбегілерді көрдік қой. Енді аталмыш жарыстан біз үзінді көрсетіп алайық, содан кейін тағы да бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Құрметті телекөрермендер, біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өтіп жатыр, хабарласыңыздар, сауалдарыңызды жолдаңыздар. Бір қызығы, іргеде өтіп жатқан думаннан қалғысы келмей Ресейдің көршілес Самара, Таляция, Ульяновска қалаларынан қаршыға мен ителгі баптап жүрген құсбелгілерде жолға шыққан екен. Қызыл кітапқа енген құстарын шекарадан өткізбей, тек өздері келуге мәжбүр болған шетелдік қонақтар Оралдағы құсбелгілер сайысының ұйымдастырылуына ел жұрттың ықыласына ерекше қызығушылықпен қарап жүрді. Қыран деген есім берген ғой. Қыран болғасын, қыран деген сөз. Қыран деген сөздің өзіне көп деген заттар жатыр. Қырағы, шебер деген сияқты. Мықты деген сияқты. Сол енді 3 жылдай болып қалды. Мына қазір әкеліп тұрғаным балапаным, енді әлі 1 жыл болған жоқ. Осы жазда 1 жыл болады. Кішкене көпшілікті көрсін, жан-жақты танысын деген сияқты немен алып келдім, тәжірибе алмасақ деп. Сайыс күндері таңертең ауа температурасы 20 градустан төмен болды, бірақ күннің салқындығына қарамастан өлкеде тұңғыш рет өтіп жатқан ерекше мерекені тамашалауға халық көп жиналды. Айта кету керек, ұйымдастырушылар барын салған. Желтаудың басында бірнеше киіз үй тігілген. Ыстық тамақ ұсынған сауда орындары қызмет көрсетуде. Келушілердің көлігін қоятын автотұрақта дайындалып, жол патрульдік полиция қызметкерлерінің жіті бақылауымен қауіпсіздік қамтамасыз етілген. Қоршаған ортаны қорғау, аң құсты қорғау, осындай үлкен қоғамдық бірлестіктер бар.
осылардың мына 20-шы ақпаннан кейін, 15-сі 20-сынан кейін аңдардың бәрі қазіргі табиғи заң ғой ол. Аңдардың ішіндегі мысалымға іші өсіп кетеді. Олар енді бұдан ары қарай аң аулауға болмайды. Оның түлкі болса, оның ішінде күшігі бар мысалымға. Адам сияқты ғой бәріден досы, тіршілік иелері ғой. Сондықтан бұл заңменен қатал тыйым салынған. Дала қояндарына, бүркітке, қасқырға, түлкіге, осындай аңдарға бүркіт салуға болмайды. Сайыстың алғашқы күні құсбелгілер іріктеу кезеңінен өтті. Ертеңіне ақтық бәсеге финалда қырандар, шырға салу, аңға түсу секілді сыннан өтті. Айта кетейік, қансонар 2018 республикалық құсбелгілер турнирінің 200 мың теңгелік бас жүлдесін оралдық кәсіпкер меценат Саят этно-туристік орталығының құрылтайшысы Мұрат Жәкібаев тіккен. Турнир қорытындысында 3-ші орын Көкшетаудан тігілген Бергенбай Тастанбек пен астаналық Серікбек Күнтуғанға бұйырды. 2-ші орында жамбылдық Бағдаулет Бабажан жеңіп алды. Ал нарнатты қыранмен барлық бәсекеде өзге әріптестерінен басым түскен атыраулық Арман Қошқаровқа турнирдің бас жүлдесі бұйырды. Енді бейне қатарымызды, бейне үзігімізді дайындап алдық. Осы орайда менің бір қояр сауалым, бұл аталған спортты дамытуға, біздің өңірімізде дамытуға арналған шарама, әлде рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру бағытында қолға алынған спорттық сайыс па? Бұл шара жалпы өзіңіз айтқандай рухани жаңғыру аясында өткен, және осы біздің Батыс Қазақстанда осы спорт түрін, яғни осы ойынды дамыту жағынан қарастырылған осы жарыс. Енді бана айтып өттім ғой, осыдан кейін бізде жалпы Батыс Қазақстан облысының тұрғындарынан келіп біз мектепке ақылдасып, қалай айналысуға болады, қай жерден бүркітті алуға болады, сол жөнінде қазір жұмыстанып жатып, бәлкім биыл күзде осы ұлттық спорт мектебімізде бөлім ашып қалуымыз мүмкін. Егер де бәрі дұрыс болса, болашақта да енді келесі жылда да осындай біз мына халықаралық деңгейде осы бүркітшілер арасында жарыс ұйымдастырғымыз келеді. Сол бағытта қазір жұмыстанып жатырмыз. Енді бүркітшілер біздің өңірде дамымаған себебі деген біздің табиғатымыз кішкене, олардың мекенжай, яғни жүріп, ұшып тұруына біздің батыс аймағы кішкене қолайсыздау. Таулы аймақ, оңтүстікте, Шығыс Қазақстан өңірлерінде бұлар жақсы дамыған, өте көп кездеседі осы құстар, аңға салатын құстар. Біздің жақта да бар, жоқ емес, бірақ та олар яғни ұстау жағынан, аңға салу жағынан келе бермейді. Сол себептен де бізде бұл спорт түрі яғни дамымай қалған. Ал бұл орайда қандай шаралар жоспары бар? Мәселен, тек қана күзде, мәселен, бір бөлім ашу жоспарларыңыз да бар. Мүмкін жаңағы ауылдық аймақтарда біздің алыс аудандарымызда осы бір күшіктен азаматтар бар шығар. Қазір таңда енді өкінішке орай біздің Орал облысы, Батыс Қазақстан облысының өңірінде бір күшіктен айналысып қандыр әзірге жоқ. Бірақ жаңа дастан айтып кетті, алда уақытта мына күзде бір бөлім ашып алсақ осы ұлттық спорт түрін, оның өзі біз үшін бір үлкен алға қадам болып есептеледі. Өйткені ол бірден ананды мынанды ана жерден бірден бәрін ашып тұру мүмкін емес. Бастығасын аздан бастап жайлап жоғарыға көтерілу керек. Енді аудандардан ашу дейді. Қазір жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, біздер неде облыс, осы Батыс Қазақстан облысында ұлттық спорт түрлері, соның ішінде ат спорт түрлері тек қана қазір екі ауданда екен дамытылып жатқан. Жәнібек ауданы мен сосын Шыңғырлау ауданында. Қазақ күресі мен тоғызқұмалақ спорт түрлері, ұлттық спорт түрлері ол аудандардың барлық ауданда бар. Енді осы орайда айтып кету керек, мына біздің Батыс Қазақстан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Асия Рахымқызы осы біздің Орал спортына, өңір спортын басқарғалы бері бүкіл аудандарды аралап шықты. Сол кісі өзі аралаған себебі мына аудандардың спорт жағдайы қалай, спорттық ғимараттары қалай екен деп соның бәрімен танысып, бәрін аралап шыққан болатын. Сол аралау сапарында барысында ол кісі әр ауданға осы ұлттық спорт түрін ашуды, соның ішінде мына ат спорт түрлері, көкпар, аударыспақ, теңгілу, жамбы ату сияқты спорт түрлерін ашуды әр ауданға тапсырған болатын.
енді қазір сол кісінің осындай жасаған жұмысының белгісі олар. Қазіргі таңда Ақжайық, Тасқала, Касталов, Бөрлі аудандары осы ат спорт түрлерін ашуды жоспарлап отыр жақын арада. Жақсы, енді жаңа бүркітшілер бөлімін аталған бағытта жұмыстардың атқарылатыны жоспар бар екені белгілі болды. Сонда, яғни, осы алдағы күзден бастап бүркітшілер бөлімін ашатын болса, құсбегілімен айналысатын арнайы ұлттық ойынға бағытталған мамандар дайындалып жатқан шығар бұл орайда. Әрине, егер де бөлім ашсақ, сол айналысатын адамдарды сол оңтүстікке болмаса мына Ақмола облысы жақсы дамыған құсбегілікте сояққа жіберіп, арнайы семинарлар, курстар өтеді, сол жерге жіберіп, өзіміздің адамымызды, яғни бапкерімізді үйретіп, яғни құсымен бірге соны берғай алдыртып, болашақта ол өзі дайындалып, ары қарай артынан шәкірттер дайындап, сол дұрыс жолға қойылса, шәкірттерімен кете береді, жарыстарға шығып, яғни бөлім деген сол жұмысы. Шәкірт дайындау, ары қарай жарыстарға қатысып, нәтиже көрсету. Жалпы өзіміздің жанымызға қандай ұлттық спорт түрі жақын? Баршамызға ортақ сұрақ. Аға, сізден бастасақ. Микрофон. Біздер айтып өтейін, бұл енді барлық елімізді осы мына өтіп отқан Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Рахмет. Өзіміз ұлттық мейрам. Мен өзім мына қазақ күресінен жаттықтырушы болып жұмыс жасап жатырмын, атқарып. Облысымызда қазақ күресіміз жаңа айтып өткендей өсіп дамып келе жатқан облысымыз біздер. Біздер әрине мына оңтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан мен Қарағанда бізде қазақ күресіміз олар ол жақта жақсы дамып кеткен облыстар ғой олар енді бізге қараған. Бірақ біз жерде сол жақсы түсінікті. Иә, дамып келе жатырмыз сол. Өзге де қонақтар, жалпы жанымызға қандай ұлттық спорт түрлері жақын? Қазіргі таңда өзіміздің жанымызда тоғызқұмалақ ойыны, қол күрес мектеп арасында сонымен шұғылданып жатырмыз. Мен де айта кетейін, жалпы жаңа айтып өттім ғой, оқытушылар арасында спартакиада өткізіледі деп, сонда асық ату, жаңағы арқан тартыс ойындарына өзім де тікелей қатысам. Енді тоғызқұмалақ ойынына келетін болсақ, ол университетімізде тоғызқұмалақ ойынын үйрететін арнайы секция бар, тегін студенттерге арналған. Болашақта енді сол тоғызқұмалақты да үйренемін деген ойдамын. Жалпы осы орайда айта кететін жағдай, мына қазіргі таңда енді цифрлы Қазақстан дейді, қазір кез келген кісі қолында телефонда отырып әртүрлі ойын ойнайды. Шетелдің ойындары жаңа телефонда бар мысалы да. Сол сияқты мына қазақтың ұлттық ойындарында осы цифрландырып болашақта нетсе, оның әлемдік деңгейге жетері анық. Мысалы, судоку, шахмат сияқты, мына тоғызқұмалақтың да электрондық нұсқасы болса. Әрине, жаһандану заманы дейміз ғой. Осы орайда бізге байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Сіз байланыстасыз? Саламатсыз ба? Бізде мына рахмет аға сауалыңызға. Енді бұл орайда облыстық спорт басқармасының мамандары мен енді ұлттық спорт мектебінің өкілдеріне арналған шығар сұрақ шығар. Ат бегілік спорт түрін, ұлттық осы спорт түрін дамыту үшін ипподром қашан салынады, жоспарда бар ма дейді? Енді ипподром мәселесі әрине бұл Батыс Қазақстан облысында үлкен проблема, яғни жердің бір, яғни ипподромға келетін стандартқа сай жердің осы Орал қаласының аумағында жоқтың
қасы. Сондықтан біз қазір денешқұ және спорт басқармасына да сол нені біледі, ол жұмыс атқарылып жатыр. Болашақта біз ойлаймыз, осына қала іргесінен жақсы бір ипподром салынатына қазір яғни жоспарланып жатыр, жерді қарастырып, яғни коммуникация жағы ол деген тек жер болғанымен оған жол тартылу керек, өзіңіз білесіз, коммуникациясы бар, сол ыңғайлы келетін жерді қарастырып жатыр. Қазір осы бағытта жұмыстанудамыз. Болашақта біздің Оралда, яғни Батыс Қазақстан облысында стандартқа келетін, яғни үлкен-үлкен бәйгелерді, ат спорты жарыстарын өткізетін ипподром болады деп сенеміз. Түсінікті. Бұл орайда енді басқарма тарапынан қандай жұмыстар атқарылып жатыр екен? Көрерменіміздің сауалы толықтай жауап берілсін. Жаңа Дастан айтып кетті ғой, енді ипподром қазіргі таңда болмай отыр, бірақ дей тұрғанмен де мына Батыс Қазақстан облысының дене шынықтыру спорт басқармасы, мына жергілікті өзіміздің Батыс Қазақстан облысының әкімдігімен бірге бірігіп жұмыстанып жатырмыз. Қазіргі таңда жоспарда бар, жоспарда болғанда тек жай ғана жоспар емес, ол орындалатын жоспар. Енді бір осы жаңа айтып кеткен қала іргесінен бір азын жоған жерді көздеп отырмыз, сол ыңғай шығып кетіп жатса болады, алла қаласа. Енді көрерменіміздің екінші сұрағы да бұл жерде атбегілікке сұрақ қойылған сияқты. Атбегі деген, яғни бұл көрерменіміз мына бәйге спортын айтып тұрған, бұлар бәйгенің түрін. Бұл жерде яғни бәйге спорт түрі бізде даму үстінде деп айтсақ болады. Енді-енді жанданып жатыр. Жақсы-жақсы бәйгелер енді көбінесе мына Атырау, Маңғыстау облыстарында, болмаса Ақтөбе облыстарында болады. Біздерге өткізейік десек, сол баяғы орын болмағасын, яғни ипподром болмағасын жерде үлкен-үлкен жарыстар болмайды. Ал жалпы бәйгемен, атбегімен айналысатын адамдар көп. Бұлар деген, яғни олар жеке өз кәсіпкерлер болмасын, жалпы жеке адамдар бұндаймен айналысатын. Бір мекемеге бәйгені тіркеп қой, ол үлкен қаражатты талап етеді. Яғни бұл көкпар болмаса аударыспақ сияқты емес, бәйгенің спорт түрі өте қаражатты көп ететін спорт түрлерінің бірі. Яғни ол бәленбай миллионға ат сатып алып келеді, оның күтімі бар деген сияқты, сондай-сондай проблемалары бар. Мәселен, жаңағы атбегінің дамып келе жатқандығын біздің студияға хабарласқан көрермен бар екен, әрі қарай жалғастыратын боламыз әлде. Саламатсыз ба, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба, қайырлы күн. Техникалық ақауларға байланысты көрерменіміз байланысқа шыға алмай жатыр. Саламатсыз ба, алло. Техникалық ақауларға байланысты өкінішке орай байланыс үзіліп кетті. Енді атбегілік деген... Мен жаңағы ұсақ Дастан қадірлі айтып кетті ғой. Ұлттық спортты дамыту туралы жаңағы соның үшін атбегілік деп көптеген қаражат қажет етіледі деп. Ол шынымен де бәрі қазір қаражатқа байланысты. Мен айтар едім, осы біздің ұлттық спорт түрін жаңағы осы Қазақстанда нөмір бірінші спорт деп қою керек. Неге десеңіз, шындығына келгенде жаңағы мамандар айтып отыр, қаражат жетпегендіктен қол байлау болып жаңағы осы біздің жарыстарымыз дұрыс өз деңгейінде өтпей қалады. Ол жаңағы тек қана ат спорты, басқа түрлерінде де жаңағы ұлттық спорт түрлері. Сондықтан да мына өзіңіз айтып отырсыз, соңғы кезде көп өткізілмей ме, тек наурызда өткізесіздер ме деп. Ол жаңағы облыс басшылары, спорт басшылары айтып кетті, ол жүйелі түрде жаңағы жоспармен өтіп жатыр. Бірақ жаңағы қаражаттың қол байлау болғандықтан ол дұрыс деңгейде өтпейді. Неге десеңіз, айтып отырмын, мына басқа спорт түрлері бар. Футболды алайық, хоккейді алайық, оларға бөлініп жатқан қаражатты енді біздің ұлттық спорттың барлығына бөлініп жатқан қаражаттың 10% пайызы жетпейтін шығар. Соны өзім ойым, жаңа сол спорттардан біздің ұлттық спортымыз кем емес. Сол хоккей болсын, футбол болсын, мен ол спорттарды дамытпау керек деп жатқан жоқпын. Бірақ соларға басқа виттарға бөлініп жатқан қаражат осы біздің ұлттық спортымызға мейлінше көбірек бөлініп, сонда ғана біздің ұлттық спортымыз көтеріледі. Неге десеңіз, былай мен өзім жаңағы балуан болғаннан кейін күрес, өзім қасында жүрген жаңағы жаттықтырушылар, ата бапкерлер, солармен бірге жүріп күресіп жүргенде жаңағы балаларымыздың әлі толыққанды біз
киім кешек алып бере алмай отырмыз. Түсінікті, бұл да мәселе дейсіз ғой жалпы. Үлкен мәселе, бұл қарасаңыз енді басқа жаңа хоккейді айтамыз ал. Хоккей ойнап жатқан бала, ол жаңағы конкисі барып хоккей ойнамайды ол жерде. Сол сияқты бізде аяқ киімісі барып күреспейді деп, бірақ сол аяқ киімісі барып күреседі. Біреуінің құртысын біреу сұрап алып киеді. Ол жаңағы біздің де қоғамында бір кішкене несі болар, жетім кермей жатқан. Бірақ сол алдағы уақытта мен өзім осы басшыларына спорт мекемелеріне біздің даже осы өзіміздің қазағымыздың азаматтарына айтар едім осы. Біздің ұлттық спортты спорт бірінші спорт нөмірін қалу керек деп. Соған көмектесуіңіз де барлығыңызда атсалысып осы тек қана басқа спорт түрі емес, осы ұлттық спорттарымызды өзіміз үшін, өзіміздің қазағымыз үшін көмектесіп көтеріп ең биік шыңға көтерейік деген бір көлемді ауқымды облыста биыл бір шаралар өткізу жоспарда бар ма? Осы ұлттық ойындарға арналған, қателеспесем осы бір екі жыл бұрын ғана бір осы ұлттық спортымыз бір жарыстар өткізілген сияқты, содан кейін саябырсып қалды ғой. Енді барлығы да қаражатқа келіп тірелетіні белгілі. Ал мүмкін жоспарлар бар шығар алда, көлемді республикалық деңгейде мүмкін жоспарлар әрине бар. Мына өзіңіз білесіз, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық мақаласы бойынша аясында біздің осы соңғы ішінде ұлттық спорттан бірнеше бір іс шаралар кірген болатын сол бағдарлама аясына. Соны орындау мақсатында биыл бізде 9 құмалақтан және мына ат спорт түрлерінен үлкен Қазақстан республикасы чемпионаттары бар. Ол жөнінде кәмжіде Дастан Қадырұлы айтып кетсе ашығырақ. Жақсы. Енді ұлттық спорт орталығымен бірігіп отырып, Батыс Қазақстан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасымен бірігіп, мына ат спорт түрлерінен, яғни аударыспақ, теңгелу, жамбы ату спорт түрлерінен біздер тамыз айында осы жасөспірімдер мен жастар арасында ел чемпионатын өткізілу жөнінде жоспарлап қойдық. Құдай қаласа тамыз айында біздің өңірімізде үлкен жарыс болады деген ойдамыз. Және күзде қазан қараша айларында біз асау үйретуден бір жарыс ұйымдастырғымыз келеді. Ол да біздің ұлттық ойындардың бірі, қазақтың салт-дәстүрі бойынша ат баптау, ат үйрету, ол деген мен деген жігіттер ғана қатысады. Білекті, жүректі екінің бірі бұл жарысқа қатыса алмайды. Себебі жілік май тойған ат, яғни толғатты үйрету, баптау 3-4 жасар айғырды оның екінің бірінің қолынан келе бермейді. Сондықтан осы біздің Батыс Қазақстан облысының ішінен жігіттерді қарап, өз өзілерін сынап дегендей сол жарысқа қатыстырғымыз келеді, сол жарысты ұйымдастырғымыз келеді. Асау үйрету жарысын. Болашақта сондай, яғни тағы да жазда ұлттық спорт түрлерінен облыстық спартакиада өткізгіміз келеді. Онда спорттың оннан астам түрі болады деген жоспардамыз. Жалпы үлкен жарыстар болашақта болады. Түсінікті. Енді Дастан мырза, сізге тікелей сұрақ қойғым келіп тұр. Жалпы ұлттық спорт мектебіне басшылық қызмет етуге сіз енді дайын, яғни жақсы маман деп қойылғаннан кейін осы лауазымға жалпы өзіңіздің бір жетістігіңіз бар шығар. Ұлттық спорт түрлерін жалпы шәкірттеріңіз бар ма? Шәкірттеріммен университетте істегенде осы күрес еркін күресте мен сабақ бердім, яғни жаттықтырдым. Сол қазір енді университетті бітіріп, қазір шәкірттерім әр салада жұмыс істеп жатыр. Аудандарда, ауылдарда дегендей мұғалімдер бар. Енді мына ұлттық спортқа келгенде мен қазір енді шәкірт дайындамаймын, онымен айналысатын бапкерлер бар. Бапкерлердің шәкірттері, олардың жетістіктері мен де жетістікті деп ойлаймын. Себебі мына Қайменаға бастаған Қазақ күрес федерациясы қазір мына күрес жақсы жолға қойып келе жатыр. Әрине проблемалар бар, оны бір күнде, яғни жалпы қысқа уақытта шешіледі деп ол қате болады айтсам, бірақ та бірте-бірте сол проблемаларды жеңіп жетістікке қазір
бірге жетіп жатық. Дене шынықтыру және спорт басқармасының қолдауымен, яғни қазір официальный жарыс дейді ғой, яғни ресми жарыстарға біздің спортшыларымыз шығып жатыр. Қазақ күресі ешқандай қаражат жағынан мысалы бармай қалған, қаражат жоқтығынан бармай қалған, биыл мысалы 18-де ешқандай жарыс болған жоқ. Жүйелі түрде барлық жарысқа қолдау көрсетіліп, дене шынықтыру және спорт басқармасы тарапынан барлық жарысқа қатысып, өздерінің өнерін көрсетіп, жетістікке жетіп келіп жатқан балалар бар. Сіздің жеке жетістігіңіз бар ма осы ұлттық спортқа байланысты өзіңіздің? Мен жаңа айтып өттім ғой, мен шәкірт дайындамаймын қазір. Мен тек бапкерлерді ғана қадағалап, соның жұмысын тексеріп. Бұл жерде бір айта кететін жайт енді. Аха, жақсы. Дастан Қадырұлы сол мектептің басшысы болған жерде, мына біздің бас қаласы облысының ұлттық спорттың жеткен жетістігі осы кісінің жетістігі деп ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Ал енді Жанаділ Мырза, тазға оралайық. Жалпы бұл жануар дейміз, жануардың күтудің бір әдіс тәсілдері бар шығар өзіндік. Қаншалықты жұмыстанасыз? Күніне қанша уақыт бөлесіз? Бұл итке жалпы күтім тамағы тоқ болса, сосын көбіне бұл да спортсмендер сияқты күніге или күнара далаға шығып, өзі серуендеп, или болмаса қалалық жерде тұрғандықтан бұны жіберу қиын. Қазір сирек кездесетін ит болғандықтан көбі ұрлауға, или болмаса неге алып кетуге бейім тұрады. Жалпы аңға шықтым дейсіз ғой, өзі қандай жануарларға жақсы шабуыл жасай алады? Неше жасар мәселен сіздің? Бұл тазы, тазы ұстайтындардың көбіне кездесетін сөздері жылын айтпайды, қар басқан деп айтады. Үш қар басқан, екі қар басқан жылына қардың түсуіне байланысты. Сондықтан бұл да спортсмендер сияқты күніге шығып жүгіртіп, өзіміз 2-3 километр жүгіріп тұрады. Бұл жүгірмей қалса, бұл да анжық болып, қоян қуғысы келмейді. Жалпы итпегілеппен айналысқаныңызға бір жылдан асты дедіңіз ғой. Қызығушылық қалай пайда болды? Қызығушылық осы жалпы бала кезімнен таз ұстағым келді, құмарым. Бірақ осы Оралдан табу қиындау болды. Кейіннен осы өсе келе көріп, жер-жерді көргеннен кейін осы тазы бір бұйырды. Бір ағаларымыз падар тетіп, сиға тартты. Сол тазыны қазір ұстап, осы тазымен жақсы. Бұл өзінің дене түрқы бойынша осылай сәнді, өзі бір ерекше иттің түрі ғой. Жалпы шабуыл жасамайтын болар адамдарға? Адамға зияны жоқ. Жалпы таза, жатқан жеріне дәрет сіндірмейді. Өзінің уақытымен таңертең шығады. Бұл дәретіне барып келеді, орнына келіп жатады. Нағыз қазақ жануары дейсіз ғой. Қаймен аға, сізге де сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл енді Қазақстан барысы Астана қаласының, елордамыздың 20 жылдығына орай ұйымдастырылмақшы екен. Іріктеу кезеңдері қайда өтеді деп жоспарланып отыр? Бұл өте орынды сұрақ. Бір жағынан енді қазақ күресі дегенде қазақтың дербес қозы деп айтады ғой. Сондықтан енді жалпы осы сәуір айынан бастап іріктеу басталады аудандарда. Әрбір аудандар өткізеді. Сосын олар әрбір ауданнан ұтып шыққан балуан облысқа келіп күреседі. Облыстан қаладан екі бала шығатын болса, аудандардан бір балалардан күреседі. Жылда қалай сол өзінің ережесі бойынша. Енді сол мамыр айына ұйымдастырамыз деп отырмыз, облыстық іріктеу барысын. Айтып отырсыз ғой, Қазақстан барысы ол енді жаңағы 20 жылдыққа шілде айының басы болу керек. Сол уақытқа жоспарлап отырмыз. Бірақ енді жаңағы сол барыстарымыздың кішкене жылда жол болмай жатады. Бір жағынан ойлап қарасақ, жаңағы салмақтар жетпей жатады. Салмақтар кіші болғаннан кейін жаңағы
үлкен 150-145 килограмм баллондарым шығап, сұқпалып, сосын сол қиында болып атыр. Біздің енді батыс өңіріміздегі негізі күрестің одан деп айту қолады ғой, енді қанша әлем чемпиондары шыққан күрестен. Ең бірінші түйе баллон бізден шыққан еңсеп Досқалиев атамыз. Әлем чемпионы самбодан Асқар Шәкеев бізден шыққан. Жаңағы түркін әлем чемпионы Байып атырып, Ерболат бауырымыз бар. Басқа да жаңа көптеген қазір жас балондарымыз шығып жатыр. Бірақ енді айтайын дегенім, жаңа Барысқа сол тап осы биылғы Барыста бір жақсы өнер көрсетеді деген балондарымыз енді дайындалып жатыр. Бірақ енді әлі өсіп келе жатыр. Мен өзім осы Барысқа неге Қазақстан облысқа жаңағы федерация басшылығына келгелі 4 жылдан асты. Содан бері осы мына кішкентай балалардан бастап дайындап жатырмыз. Шыны керек. Ана жақтан басқа облыстардан алдырып, бұрын солай болған ғой, басқа облыстардан алдырып, күрестіріп, соны атын жамылып деген сияқты. Соның бәрін осы облыс басшылары, спорт басқармалары бәрін тоқтатып, тек кішкентай болса да, мен соңғы орын болса да, біздің облыстың баласы болсын деп, өзіміздің жергілікті бала болсын деп. Қазір кішкентай жастар 10-12 жастағы салмақтары 100-ден аса балуандарымыз бар, 3-4. Бұл қарасаң кеше Елдар Жұмағалиев деген балуанымыз бар. Салмағы 126 килограмм болыпты. Бойы да бар, өсіп келе жатыр, 12 жасар болады. Сол баламызға енді үмітіміз артып отырмыз. Соның қасында 2-3 бала жүр жаңағы. Айтайын деген бір енді 3-4 жылдың шамасында шып қалар деген ойымыз бар. Түсінікті, енді сөзіңіздің жаны бар. Мәселен, жаңағы былтырғы Қазақстан барысын қарап отырсам, біздің өңірден қатысқан палуанның салмағы небәрі 90 келіге асады. Ал қасында тұрған жаттықтырушының өзі 20 килограмм салмақтағы сияқты. Сонда 160-140 салмақтағы ауыр денелі салмақты спортшыларға қарсы келмейді ғой. Мүмкін алыс аудандарды аралау керек шығар. Біздің палуандарымыз бұғып жатқан шығар әлі. Енді бұл сұраққа мен де жауап берейін. Енді біз деген Қазақстан барысына, мысалы, іріктеу барысын жасағанда, олар енді ауданын ұтып, сол келеді осы жарысқа. Енді ауданында істейтін сол жергілікті бапкерлер сол ауылдардан бәрін аралап, соларды мықты-мықтыларын бірінші ауылға, ауданға жинейді. Содан барып, ауданнан ұтқаны бізге келеді. Енді бізде ұтқаннан кейін сол жеңіске бірінші, екінші орын алғанда біз іріктеп, соларды алып барамыз. Бірақ та бағанағыдай өзіңіз айтқандай, сол кейде салмағы жетпей қалады, кейде бір техникасы жетпей қалады, кейде психологиялық дайын болмай қалады. Сондай бір қателіктер болады, сондай кездесіп жатыр. Ат спортына қайта оралсақ, жақсы біздің өңірде қандай жақсы аттар бар? Мәселен, осы қаланың шетінен кейде іс сапарлармен келе жатырғанда осы атпен жүгіріп жүрген азаматтарды көреміз. Жалпы қандай аттың түрлері бар? Біздің ұлттық спорт мектебімізде аттың әртүрлі аттар бар. Жалпы породы, яғни қан дейміз ғой. Шатыс қандысы бар, таза қазақи жылқылар бар, Ресейден келген жылқылар кездеседі. Ол енді біздің спорт түрлеріне, яғни шатыс қанды жылқылар жақсы бейім болып келеді. Яғни олардың шыдамдылығы, төзімділігі өте жоғары, яғни белі мықты, мойны қалын, сондай шатыс қанды. Ал мына тазағанды жылқылар ол көбінесе бәйге спорт түрлеріне, яғни бәйге түрлеріне жақсы келеді. Ал бізде бәйге ұлттық спорт мектебімізде бөлім болмағандықтан бізде шатыс қанды жылқыларды көбінесе аламыз. Яғни сол жылқылар бізге бейім болып келеді, сол біздің спорт түрлеріне. Жақсы, енді ат спорты дегенде осы атпен жүгіру, атпен мысалы айналысу бүгінгі таңда сал ауруына шалдыққан балаларға өте пайдалы әсерін тигізеді деген ақпарат бар. Мәселен, осы бағытта сауықтыру бағытында жаңағы аталған дертке шалдыққан балдарды қандай шаралар атқарылып жатыр? Орныңыз, сұрағыңыз өте орынды. Яғни біздің ұлттық спорт мектебімізде иппотерапия деген сабақтар жүргізіледі. Ол мына өзіңіз айтқандай сал ауруларға шалдыққан балалар, яғни ДЦП, жүйке жүйесі бұзылған балалар, яғни біздер қоғамдық бірлестіктермен
бірігіп жұмыс атқарамыз. Яғни шапағат, мейірім деген қоғамдық бірлестіктер бар. Соған келетін балаларды бізге алып келеді. Аптасына екі рет ипотерапия сабақ жүргізіледі. Қазір мына ауа райын суықтығына байланысты ол сабақтар тоқтатылды. Мына сәуір айынан бастап қазан айына дейін ол ипотерапия сабақты бізде жүйелі түрде жүргізіліп тұрады. Яғни бұл балалардың сол ауруға шалдыққан балаларға жақсы әсерін тигізеді. Яғни қимыл қозғалысына жалпы жылқымалы енді өзіңіз білесіз жақсы бір биоэнергетика береді адамға. Күйзеліс кезінде ғалымдардың айтуы бойынша, мысалы жалпы депрессия кезінде аттың қасына тұрған өзі сипап тұрса да сондай бір адамға жақсы әсер береді. Ал мінсе ол екі бастан пайдалы да адамға. Жалпы атқа міну деген адамға өте мына буын ауыратын адамдарға әсіресе остеохондроз, артрит, мысалы буын ауыратын әртүрлі диагнозбен ауруға шалдыққан адамдарға атқа отырған өте пайдалы. Әйел адамдарға жалпы, ер адамдарға соның ішінде өте атқа отырған пайдалы. Жалпы буын ауыратын жүрек қағысына бұл жақсы әсерін береді. Асқазан қорытуына, жалпы атқа мінген пайдасы өте көпті. Оны қазір ғалымдар да үлкен-үлкен дәрігерлерді мойындап отыр. Жалпы енді біз жүзу бассейнде аптасына екі рет қалық барып тегін спортпен айналысуға құқығы бар екенін білеміз. Жалпы ұлттық спорт мектебінде қалық тегін келіп бір атпен атқа мініп серуендеуге немесе жаңағы ұлттық спорт түрлерімен шұғылдануға мүмкіндіктер жасалған ба? Енді ашық бізде ұлттық спорт мектебінде ашық есік күндері өтіп тұрады. Айына бір қайтара сол күні келіп, яғни адамдар келсе, біздер аттарымыз дайын, бапкерлеріміз дайын, сол жерде мінгізіп серуендеуге әрдайым болады. Бізде айына бір рет өтіп тұрады сондай шаралар. Ал жалпы жеке айналысамын дейтін адамдар болады, яғни бапкерің қасында инструктор дейміз ғой, соның қасында бірге айналысуға сұранатындар болады, оларға ақылы қызметте көрсетіледі. Мысалы, қай уақытта келгісі келеді, сондай жазылып алдын ала, ондай да қызмет көрсетеміз. Жалпы біздің ұлттық спорт мектебіне қатысам, сол ат спорт үйірмесіне қатысам деушілерге үйірме барлығы тегін. Рахмет. Енді біздің хабарымызға берілген уақыт шектеулі. Құрметті студия қонақтары, құрметті телекөрермендер, сондықтан ұлттық спортты дамыту үшін қандай шаралар атқарылуы керек деп ойлайсыз? Осы сұрақпен барлығымыз да ойымызды қорытындылап өтсек. Аға, сізден бастасақ. Аға. Енді сұрағыңыз, ойлайым енді ұлттық спорт деп айтып отқасын, енді ішінде жаңа айтып өткендей спорт түрлері көп, енді жарыстардың көп болғаны ма екен, сол көп жарыстар ұйымдастырылған. Сол кезде біздің өзіміз ұлттық спортымыз дамып және өзіміз дайындап отқан шәкірттерімізге де көп үлкен үлес қосады деп ойлаймын, жарыстардың көп болғандықтан. Жақсы, рахмет. Сіздің ойыңызша жарыстардың көп болуы ұлттық құндылығымызды көтереді дейсіз ғой. Жалғастырайық. Енді ұлттық спорт өзіміздің қанымызда бар спорт қой енді бәрі. Бұны көтеру үшін мен ойлаймын, ауылдан бастау керек. Ауылдың спорт мектептері, ауылдағы бапкерлер осы ұлттық спортты қолдап, осыны балдарды тартып ұлттық спортқа. Көбінен көп осы ұлттық спортқа көңіл бөліп, соған тартып, осы жаққа жарысқа келу керек. Мен бері қарай жаңағыдай айтып өтті, жарыс көп керек. Жарыс өтіп жатыр, жарыс көп керек, бірақ жарыс бізде көп. Қазақ күресінен тоғызқұмалақтан өте көп жарыс бізде облыста. Айына бір екі үш рет болатын болса, тоғызқұмалақтың бір өзінен. Сондай жарыстарға көбінен көп ауылдан келу керек балдарды. Ауылдың балдарын көбірек тарту керек. Жоғарғы деңгейге көтергеніміз жақсы, көтеру үстіндеміз, барлығымыз.
ауылдан жақсы балдар шығару керек. Жақсы, рахмет, Сұңат. Мен Асылбек мырзаға қосылам, со ауылда көрінбей қалады балалар, қаражат болмай қалады, со балаларды жинақтап бір жерге дайындаса, ұлттық спорт дамиды деген ойдам. Бадатхан. Енді мен өзімнің салам бойынша айта кетсем, жалпы ұлттық ойындарды дамыту мақсатында бос уақыттарды тиімді ұйымдастыру тек қана жастардың емес, балалардың бос уақыттарын тиімді ұйымдастыруда сол ұлттық ойындардың тек қана тоғызқұмалақ, асық ату ғана емес, одан да басқа түрлерін көптеп жаңағы ойнатса, нұр үстіне нұр болады. Менің ойымша ұлттық спорт, жалпы ұлттық салт-дәстүрді үйден тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Себебі өзіміздің балаларымыздан бастау керек. Өзіміздің балаларымыздан үйретіп, соны тәрбиелеп, ұлттық нақышта, ұлттық салт-дәстүрімізді, ұлттық ойындарды бойына сіңірсек, сол бала ары қарай жалпы айналыспаса да ұлттық ойын не екенін біледі. Ұлттық салт-дәстүрі не екенін біледі. Ол ұрпақтан ұрпаққа жалғаса береді. Бұл ұлттық ойынымыз біздің ата-бабаларымыз мирас болып келе жатқан ұлттық ойындардың бірі. Сол біз аманат етіп, бізге жеткізгеннен кейін біз аманат етіп өзіміздің балаларымызға, қала берді шәкірттерімізге сол ұлттық ойындарды жеткізуіміз керек. Рахмет, Қаймен аға. Ейін өте орынды, жаңа бәріміз айтып отыр ғой, осы ұлттық спорт туралы деп. Сол ұлттық спорт енді көтеру ең бастысы, жаңағы дастан қадірлі айтып кеткен, өзімізден үйден бастап, жалпы балабақшадан бастап, жаңа айтып кеткен, мектептен бастап. Сосын тек қана осы мына бір мектеппен ұлттық спорт түрлері бір мектеп шектеліп қалмай, басқа бір тағы да бір мектептің жанынан бола ма, мектеп интернаты бар қазір, соның жанынан ұлттық спорт түрлерін тағы бір бөлімшелерін ашылса, сонда кішкене жаңа бәсекелестік болады басқа мектеппен деген сияқты, көбірек мектептерде ұлттық спорт түрлерін ашып соны қолдаса. Түсінікті. Енді біз бүгінгі хабарымызды аяғы шектеле келді уақыты. Жалпы енді бүгін біз көріп отырғанымызда бұған дейін бірнеше мәселе көтерілген болатын біздің ток-шоуымызда. Мәселен, латын графикасы, мирам деген секілді, онда халықтың байланыс көп шыққан бізге. Енді бүгінгі хабарда тек қана бір сауалдың болғанын өздеріңіз білесіздер. Осы орайда менің түйіп тұрған өзімнің ойым, жалпы ұлттық ойындарға әлі де жұмыстану керек секілді, әлі де халық арасында кең дамыту керек секілді. Біздің осы жерде отырып 5-6 маманның айтқан ойы, пікірі әлі де аздық етеді. Сондықтан қазақты қазақ қана көтерсе, қазақ елі дамитын болады, ұлтымыздың болашағы зор болады. Қымбатты телекөрермен, бейтарап болмайық, әрқашан ұлттық өнерімізді, ұлттық дәстүрімізді, ұлттық ойынымызды дәріптейік. Айтарым бардың әлі де айтары бар. Эфирде амандықпен жүздескенше.